Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте оңай жасалатын 15 минутта дайын болатын ыстық тағам жасаймыз. Бұл жастық шағымыздың дәмі десе де болады. Бұл тағамның ерекшелігі сары майға қуырылып алынған піскен ет. Егер де менің рецептім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, коммент жазуды ұмытпаңыздар және қоңырау шалуды басыңыздар. Бұл тағамға жасау үшін бізге ет керек піскен. Мен бір күн бұрын ет асқам, сол етімнен қалған пісілген ет турап алдым. 3 пияз керек, 1 болгар бұрышы керек және 150 граммдай сары май керек. Сосын үйде жайылып кептірілген мынандай қамыр керек, жайма. Мен бір күн бұрын ет асқан кезде қалған қамырды осындай жаймалап жайып қойғам. Бұл уже кеуіп қалған. Соларды жинап алып, қазір қайнаған суға салып аламыз. Бұл дайын ас болып тұрады. Үйдегі өзіміз қолдан жайған жайма боп. Қазір жасаған жаңағы подлебімізге осы қамырды суға салып қайнатып аламыз. Өте оңай ас болады, 15 минутта дайын болатын. Сары майым салып ертіп алам. Қызған майға майдалап туралған пиязым салып қуырып аламыз. Мен бірінші пияз салып атқан себебім, менде ет піскен. Пиязды жақсылап қуырып алғаннан кейін етті үстіне салып араластырып ала саламыз. Екінші ыдыста суым қайнап жатыр. Енді осыған мен өзімнің алдын ала кептірген жаймамды салып қайнатып аламын. Сары майға қуырған пиязымызға болгар қызыл бұрышын турап саламыз. Піскен туралған етімді салдым. Аз ғана тұз, сосын дәміне қарай бұрыш салам. Подлебіміз уже дайын болып қалады. Енді 5 минутта мен қамырды сонымен қатар салып қайнатып ала берем. Тамағымыз 15 минутта дайын болады. Қамырымыз пісті, түсіріп алам. Подлебіміз дайын. Енді қамырымыздың бетіне сала берсек болады. Не тағамымыз дайын болды. Есі деген керемет. Нағыз балалық шақтың дәмі десе болады. Жас кезімізде аналарымыз осындай қылып қонақ күткеннен кейін қалған етті осылай тағам жасап беретін бізге. Егер сіздерге ұнап жатса, менің рецептім каналыма тіркеліп, коммент жазуды ұмытпаңыздар.